Биылғы жарты жылдықта 231 мың адам жұмыс орналасты, оның 98 мыңы тұрақты қызмет, сондай-ақ еңбек нарығында сұранысқа ие дағдылар бойынша 36 мың адам онлайн білім алды, ал халықтың әлеуметтік осал тобына жататын азаматтарға бизнес бастамалар үшін 1,5 миллион теңге көлемінде 4 мыңнан астам грант берілді. Сонымен қатар сапалы жұмыс орындарының саны 2,3 миллионға жетіп, оның ішінде 200 мыңға жоқ жаңа жұмыс орны ашылды. Жыл басынан бері мемлекеттік еңбек инспекторлары 28,7 мыңнан астам қызметкердің құқықтарын қорғады. Атап айтқанда 9,5 мың қызметкерге 2 миллиард теңгеден астам соммаға жалақы бойынша берешек төленді. Жүргізілген тексерулердің қорытындысы бойынша 19 мың қызметкердің еңбек құқықтары қорғалды.